Астанаға әлемнің екінші ракеткасы Рафаэль Надаль келді. Үлкен шлем жарысындағы 14 мәрте топ жарған испаниялық теннисші Бейжің олимпиадасының алтын медаліне де ие болған еді. Әлемдегі ең танымал спортшы ертең елордада француз теннисшісі Джо Вильфорд Цонгамен жолдастық кездесу өткізеді. Ойын дуплет дәулет спорт кешенінде болады. Кейін спортшылар Бурабайға барады деп жоспарлануда. Цонга жас әрі өте лайықты қарсылас деп есептеймін. Мен үшін ертең кездесу қызықты болайын деп тұр.